Достар, мына тұрған суретте көріп тұрсаңыз, бұл мен. Ол үшін, достар, бүгін біз екі күлкілі затты айтатын боламыз. Енді көңіліңіз көтерілсін деп бірінші көңіл, ана бірінші неміз, приколымыз, достар. Біздің бірінші приколымыз, ал айтайын. Бір кезде бір қоян кетіп, шұңқырға түсіп кетті, достар. Ол 2 күн сол жақта жатады, достар, иә. Ол 2 күн сол жақта жатқан соң, сосын ол жақта іші пысып, сосын үйіне барып сатып алып келіпті, сөйтіп шығып кетті. Ал, достар, бұл күлкілі видео ұнаса, лайк басыңыз. Ал екінші моментімізге кеттік. Бір кезде бір қоян кетіп келе жатқан кезде алдынан бір қасқыр шығыпты, иә, достар. Алдынан бір қасқыр шыққан кезде былай қоян былай былай өте алмайды да, достар. Сөйтеді да, қасқыр айтады бүйтіп қоянға: «Өте бер, оразамын», — дейді да. В общем, достар, осымен видеомыз аяқталды. Егер бұл видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліңіздер. Ал енді осымен біздің видеомыз аяқталды. Қысқа болғанына ренжімеңіздер. Сау саламат болыңыздар. Мына суретке енді өзіңіз бағаны беріп кетіңіздер. Бұл мен, шын айтқанда, сіздер айтып жатқан жоқсыздар, бұл сен емессің деп, бірақ бұл мен, достар. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Сау саламат болыңыздар. Канал жазып, лайк басып кетіңіздер, көптеген лайк.